Қазақстан мен Түркияның іскер топ өкілдері жалпы соммасы 500 миллион ақш долларынан асатын 20-ға жуық өзара тиімді келісімге қол жеткізді. Бұл туралы бүгін Ұстамбұлда екі елдің кәсіпкерлерімен өткен бизнес форумда белгілі болды деп хабарлайды арнамыздың Түркиядағы меншікті тілшісі Ержан Жүніс. Алқалы жиынға Анадолы елінің тау-кен, ауыр және жеңіл өнеркәсіп мен тамақ өндірісінің үздік өндірушілері қатысты. Олар өз кәсіпорындарын Қазақстанда шоғырландырып, шығарған дайын өнімдерін Евразия экономикалық одақ пен Орта Азия елдері нарығына шығаруға ықылас танытып отыр. Еліміздің инвестициялар және даму министрлігінің мәліметі бойынша, қазіргі таңда екі ел арасында 860 миллиард теңгеге жуық жиын саны 90 инвестициялық жоба қабылданды. Түрік капиталының қатысуымен оның 30-ы іске асып, 8 мыңдай жаңа жұмыс орны ашылған. Сегодня в рамках реализации елбасымыз бен Түркия президентінің бастамасымен қабылданған жаңа синергия экономикалық бағдарламасын жүзеге асыру бойынша бүгін бизнес форум ұйымдастырылды. Жиында жалпы сомасы 180 миллиард теңгеден асатын 20 іскерлік құжатқа қол қойылды. Түрік кәсіпкерлері Қазақстан нарығына кіруге үлкен қызығушылық танытып отыр. Көпке мәлім, еліміздің инвестициялар және даму министрлігі шетелдік инвесторларға бір терезе қағидасымен қызмет көрсетуде. Екі жақты басқосуда ведомство тарапынан жасалынып отырған жаңа мүмкіндіктер кеңінен таныстырылды. Сондай-ақ Түркиялық Эксимбанк пен 300 миллион ақш долларын құрайтын өзара келісім жасағанымыз жайлы құлағдар еттік. Бұл түрік іскер топ өкілдеріне біздің елде бизнес жобаларын жүзеге асыруға жасалған таптырмас мүмкіндік. Бүгін çok önemli anlaşmalara imza attı. Бүгін қазақ түрік кәсіпкерлері өте маңызды келісімге келді. Қос тарап 500 миллион доллар құрайтын өзара тиімді бизнес жоба бойынша құжаттарға қол қойды. Оның шеңберінде түрік кәсіпкерлері Қазақстанның өндірісіне инвестиция салатын болды. Биыл ақпан айының 18-ші күні 200 кәсіпкердің қатысуымен өткен іскерлік форумының заңды жалғасы еді. Арада 2 ай өтпей жатып, екі жақты тығыз ынтымақтастығымыздың нәтижесі өз жемісін беріп үлгерді. Қазақстан мен Түркияның іскерлік әлеуеті әлі де ауқымды. Сондықтан біз сауда экономикалық байланыстарымыздың нығаюына күш жұмылдыра бермекпіз.